Әңгіме құдайға бағынбай шайтанды тыңдаған Адам ата мен Қауанадан басталады. Олар бағынбағандықтан құдай мен мүлтіксіз қарым-қатынастары жойылды. Осылайша олар күнә жасаған және өлімге душар болған бірінші адам болды. Олар иятсын жасыру үшін денелерін жапырақтармен жаққысы келген еді. Құдай бұны жақтырмады. Құдай оларды аң терлерімен киіндірді. Адамның ұятысы не бола? Құдайдың өзі аңды құрбандыққа алғаш рет шалды. Адам ата мен Қауананың екі ұлы болды. Олар Әбіл мен Қабыл. Қабыл өзі өсірген жемістерін Құдайға құрбандыққа ұсынды, ал Әбіл құрбандыққа мал шалды. Құдай Қабылдың емес Әбілдің құрбандығын қабылдады. Неліктен? Себебі күнә өлім туғызады. Бізді Құдайдан ажыратады. Сондықтан күнәнің құны өлім. Қабыл қызғаныштан Әбілді өлтіріп, адамдарды түнекке алып кетті. Жүздеген жылдар өтіп, адамдар әбден нашарлады. Сонда Құдай жер бетінде лайықты ешкім жоқ деді. Тек Нұқ пен оның отбасы ғана. Құдай Нұққа үлкен кеме жасауды және халыққа мына хабарды айтуды бұйырды. Адамдар күнә үшін жазаланбақ. Құдайдың рахымына ие болып, бұдан құтылудың жалғыз жолы кеме. Олар Нұқты келекелеп жатқанда кенет көктен жаңбыр жауып, жердің тұмсықтары ашылып, су атқылады. Адамдар бұған дайын болмады. Топан су барлық адамдар мен аңдарды қырып салды. Адамзат күнә үшін жазаланды. Тек Құдай кемеге кіргізген Нұқтың отбасы мен аңдар аман қалды. Кейін сенім атасы Ыбырайым дүниеге келді. Құдай оған өз ұлын құрбандыққа шалуға тапсырды. Ыбырайым бұл бұйрыққа қатты қиналды, алайда Құдайға бағынды. Сенімін іспен дәлелдеу үшін ұлын Мория тауына апарды. Ыбырайым ұлын бауыздамақ болғанда Құдай оны тоқтатты да ұлының орнына өзі малды берді. Ұлдың орнына мал шалынып, ұлдың құны төленді. Қан орнына қан, жан орнына жан. 400 жылдан соң Құдай Исраил халқын Мысырдан алып шығу үшін Мұсаны жіберді. Мысыр патшасы Перғауын бұны ұнатпады, сондықтан Құдай оны 10 түрлі апатпен жазалады. Ең соңында Құдай әрбір үйдің тұңғышын өлтіру үшін өлім періштесін жіберді. Дегенмен адамдарға тоқтыны құрбандыққа шалу, қанын үй есіктерінің жақтауларына жағу тапсырылды. Періште қанды көргенде бұл үйдің тұңғыштарының құны төленгенін білді. Еврей не мысырлық, құл не азат, Құдайдың бұйрығына мойынсынса, олардың балалары құтқарылады. Мойынсынбаса, сол түні Мұсаның болжағаны анық орындалды. Бүкіл Мысыр елінде Құдайдың рахымынан бас тартқан әр үйде жоқтау айтылып жатты. Кейін Мұса адамдарға Тауратты берді. Тауратты Құдай күнәлерін өтеу рәсімдерін түсіндірген. Кінәлі кісі діни қызметкерге құрбандыққа шалу үшін мал алып келетін. Малдың басына қолын қойып, адамның күнәсі малға өтетін рәсім бар еді. Сосын мал құрбандыққа шалынып, қаны төгіліп, адамның күнәлері өтелетін. Дәуіт пен пайғамбарлар Тауратты ұстанды. Оларды малдың қаны адамның күнәсі үшін шынымен өте алады ма? Немесе бұл болашақта көрсететін белгілер ме деген сұрақтар ойландырды. Дәуіт пайғамбарлық сөзінде келетін патша Мәсіх. Дәуіттің ұрпағы билеуші әрі мықты патша болса да, жүрегі мейірімге толы кішіпейіл адам. Бұл Мәсіх күнәсіз, мүлтіксіз, кіршіксіз болады. Ол лайықты құрбандық ретінде азап шегіп өледі деген. Ол ұлы құрбандық болады. Иса мал қорада туылды, себебі оған ешкім орын бермеді. Пәк қыздан таза боп туылды. Патша, бірақ кедей, ол Дәуіттің ұрпағы болды. Елдегі кедей малшылар және шығыстың бай ғұламалары келіп, балаға тағзым етіп, оның уәде етілген және жазбада алдын ала айтылған Мәсіх екенін жариялады. Иса сүйіспеншілік, шындық, кіші пейілдікті уағыздаған. Ол қарапайым ағаш тасы, бірақ тамаша философ болған. Ол Құдайға бағынудан гөрі рәсімдерге көбірек мән беретін екіжүзді діндарларды ренжітті. Бірақ тәуіп еткен адамдар мен күнәқарлар оны жақсы көрді. Ол саңырауларды, ғызағыптарды, кемтарларды, жын ұрғандарды сауықтырды. Тіпті өлген кісілерді қайта тірілтті. Үйсіз жан, ел аралаған ұстаз, Құдайды сүйетіндерді ағыл-тегіл өмірге ие болуға шақырды. Иса Құдайды әкем деп атап, адамдарға құдіретті ие, сендерді әкелеріндей сүйеді деп үйретті. Құдай адамдарға баласы ретінде қарасы келген, бірақ бір мәселе бар еді. Олар әлі күнәқар,
ал Кудай кейли. Адам атадан бастау алган күнә адамдарды өз Кудайынан ажыратты. Ал Мәсих оларды теріс жолдан қалай қайтару керек екенін білген. Жахия пайғамбар Иса жайлы былай деген: "Мынау Кудайдың тоқтысы, ол адамзаттың күнәсін өтейді." Иса таңдалған Мәсих, ұлы құрбандыққа тағайындалған тұлға болған. Еш күнә жасамаған, киелі әрі таза. Ол ғана күнәнің құнын өтеуге лайық деді. Жазықсыз болса да, кінәлінің орнында тұрды. Күнәһарлардың орнына киелі тұлға жазаланды. Мұны ол өз әкесінің істеді. Адамзаттың күнәсінің құнын төлеп, бізді күнәнің құлдығынан босатты. Адам атаның жоғалтқанын қайтарды. Демек, Құдаймен мүлтіксіз байланыс орнатты. İsa айқышта яхудилер мен римдіктердің ықпалынан емес, Құдай әкесінің еркін орындап жан тапсырды. Құдай пайғамбарлардың жазғандарын жүзеге асыру үшін İsa'ны жіберді. İsa менің де сенің де күнәлеріңді мойнына алатын Құдайдың тоқтысы. Алайда Құдай бұнымен тоқтамады. 3 күннен соң берген уәдесі бойынша İsa Мәсіхті өлімнен тірілтіп алды. İsa'ға сенгендер қайта тіріліп мәңгілік өмірге ие болады. Бұдан соң İsa шәкірттеріне қайтып келемін деп уәде берді. Енді ол соттаушы әрі патша ретінде келмек. Мәсіх Құдайдың адамзатқа берген сыйы. Құдайдан ажырап, күнәға батып өлгенін қаламайды. Ол біздің İsa'ның құрбандығын қабылдап, онымен мүлтіксіз қарым-қатынаста болғанымызды қалайды. Бірақ бұл сыйлықты қабылдамасаң, ол сенікі емес.